Зейн, Түркістан облысы Мақтарал ауданының 2000-дай тұрғыны әлі де эвакуациялық бекеттерде жатыр екен. Лаура, олар жаңа үйлер салын біткенше, тағы бір айдан астам уақыт сол жерді паналайды. Жалпы судан зардап шеккендерге қандай жағдай жасалған, бұл жөнінде тілшіміз баяндайды. Жүздеген тонна азық-түлік, төсек жабдық және өзге гигиеналық заттар. Бұл бірлігі бекем байтақ еліміздің түкпір-түкпіріне жиналған гуманитарлық көмек. Қазақстандықтар қажетті тауарды тау-тау болып үйіп тастаған сонша 4 қойма салуға тура келген. Бүгінгінде 800 тоннаға жуық азық-түлік келген болатын болса, бергі уақытта бір қазір 400 тоннадан астам уже азық бар. Бұл азық ертең әлі үйлерін бүгінде орналасқанын кейінде тағы 2-3 айға дейін беретін сондай азық түліктері бар. Эвакуационный пункт бүгінде 10 орынға таратылды. Ол кісілерге осы қоймадан, үлкен қоймадан бүгінде азық түлікті алып, сол кісілердің таңертеңгі түсте кешке тамақтануына соны қамтамасыз етіп отыр. Өңірде барлығы 10 эвакуациялық бекет жасақталған, көбісі мектеп базасында. Ауылдастар көрші көлем ағайын туыс бір-бірінен ажырап қалмас үшін бір жерге шоғырландырылған. Барлық жәрдем беріліп атыр, барлық жағдай істелініп атыр. Қазір үлкен кісілерді санаторияға жіберді Шымкентке қарай. Немерелерімізді, үш немеремді, оны жаңағы демалысқа жіберді. Тағы Шымкентке қарай. Басқа жалпы жағдайымыз әйтеуір Құдайға шүкір, өкімет қарап атыр, халқым қарап атыр. Жазғытұры Мақтаралда жаңа шағын аудан салынып бітеді. Мұнда Достық, Жаңа Тұрмыс және Жеңіс ауылдарының тұрғындары қоныстанады. Бастапқы жобада 500 үй бой көтеруі тиіс еді. Жуырда үкімет басшысы Асқар Мамин құрылыс көлемін арттырып, жатақханада тұрып келгендердің де баспаналы болуын тапсырды. Құрылысты 10 күні бастағанбыз, 10 май күні. Бүгінгі күнге құрылыстың бәрі жақсы жүріп жатыр, ешқандай проблема жоқ. Техникамыз, адам саны барлығы жеткілікті, материалдары кеп атыр, строительный материалдар. Айтылған мерзімге бәрін орындаймыз деп ойлаймын. Өргебас пен Фердоуси ауылдарының бірен-саран су алған үйлерін жөндеп береді. Немесе тұрғындардың өзге елді мекендерде салынған жаңа баспанаға көшуіне болады. Тілсіз жаудан зардап шеккендерге қаржылай көмек беру шарасы жалғасып жатыр. Қамбар Бекенов, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбішев, қорытынды жаңалықтар, Түркістан облысы.